банкрот болғаннан кейін отбасы банкке тиесілі мәселелер қиындай ма деп сұрапты Асан. Әрине қиындайды. Себебі екінші уровендегі банктерден сіз несие ала алмайсыз 5 жыл бойы. Екіншіден тек ломбардтық шағын несиелер ала аласыз. Үшіншіден мониторинг жүргізіледі банкротты жариялағаннан кейін 3 жыл бойы. Мониторинг не себепті жүргізіледі? Банкроттық жариялау рәсімі бойынша сол аралықта сіз қандай да бір мүлік жасыруыңыз мүмкін бе? Қомақты ақша жасыруыңыз мүмкін бе? Қаражат. Немесе банкроттық жариялағаннан кейін сізге тиесілі қандай да бір мүлік бар ма? Тіркеуге қоюға тиіс. Мысал үшін, ерлі зайыптылардың біреуі банкроттық жариялап, екіншісі мүлік сатып алып жатады. Әрі қарай қалай тіркейміз? Кімнің атына тіркейміз? Мен банкроттық жариялаған едім, тіркеген жағдайда не болады деген сияқты. Түсінесіз бе? Сол себепті неғұрлым банкроттық жарияламастан бұрын ойланып, басқа да қандай шешімдері бар, соны ойлаған жөн.